Батыс Африкада етек жайған Эбола вирусы бақылаудан шықты. Қазір әлемде бұл індеттен көз жұмғандар саны 4000 адамға жеткен. Осыған орай еліміздегі халықаралық әуежайларда бақылау күшейтілді. Сонымен қатар бүгінгі күні отандық емханалардағы және барлық отбасылық дәрігерлерге қауіпті вирусты қалай анықтау қажеттігі үйретіліп жатыр. Эбола індетінің қауіптілігі сол, оны бірден анықтау өте қиын дейді мамандар. Әзірге бұл вирусқа қарсы тұратын вакцина жоқ. Әлем ғалымдары бұл бағытта көз майын тауысып еңбектеніп жатыр. Эбола вирусының елімізде таралуына тосқауыл қою үшін шекарашылар мен кеденшілер және дәрігерлер күш біріктірді. Ал ең дұрысы қазақстандықтардың Африка елдеріне сапарларын кейінге шегергені абзал дейді мамандар. Конечно, беспокойность вызывает всегда, потому что... Қазіргі басы міндет қатерлі вирустың елімізге енуіне жол бермеу керек. Ал егер індетті жұқтырғандар болса, оның таралып кетпеуін қамтамасыз етуіміз қажет. Бүгінгі күні эпидемиолог дәрігерлермен бұл жағында қарастырып жатырмыз.